Оралда балабақшаның шатыры құлады. Абырой болғанда балалар дені аман. Зардап шеккендер жоқ. Оқиға таңертең болған, ғимарат төбесіндегі ағаш сынып, шатыры ортасына түскен. Бірақ ішкі бетон қабатқа зияны тимеген. Құтқарушылар шатырдың қалың қарды көтере алмай опырылған дейді. Балабақша 1990 жылы салынған, қазір мекемеде 151 бала тәрбиеленеді. Бұл осымен өңірде тіркелген 6-шы жағдай. Таңертеңгілік уақытта қарт азалап бастап отырған кезде, енді бір шекара сынып, сынып кетті. Сол саладан енді төбеден қарт түсіп кетті. Бұл енді ешкімге зиян келген жоқ, істеп отырған кісілерге зиян келген жоқ. Балдарға тем более, балдар іште бәрі жұмысымыз жүргізіп жатырмыз. Облыс бойынша қазіргі таңда 6 факт тіркеліп тұр, осылай жаңағы төбе құбырының қардың жиналуына байланысты жаңа құлауы бойынша. Қала аумағында 4 жағдай болып тіркеліп тұр бізде. Евразия 56, көп пәтерлі үй, сосын жаңағы 4-ші кәсіптік лицей, көп пәтерлі жеке үйде, сосын жаңағы балабақша.